біреуі 4 әйел алу, әрине үйдегі рұқсат берсе, шамасы келсе, екіншісі бір жақсылығы еркектерге мүмкіндік әйеліне өтірік айтуға болады, семьяның, жанұяның тыныштығын сақтап қалу үшін. Жаман екен. Біз енді расында да әйелімізге бар шындықты айтқымыз келеді, бірақ семьяны сақтап қалу үшін өтірік айтуға тура келеді. Сондықтан да еркекке сондай мүмкіндік берілген. Бірақ дегенмен де мен айтам, ешқашан әйеліңе өтірік айтуға болмайды дейді. Ол өзіңнен біліп тұрады, көзіңнен біліп тұрады, сөзіңнен біліп тұрады. Еркектің қанша далада құрастырып келген әңгімесі әйелінің алдына келіп айтқанда басқаша сайрайды. Сол өтірік шығып қалады. Сөйтіп сондықтан да мен айтам, әйеліңе ешқашан өтірік айтуға болмайды дейді. Өйткені әйел бәрібір сенбейді. Ол әйел сенбеу үшін жаралған. Сол мынау ертеде бір ауылдың шетінде әдемі бойжеткен бір келіншек тұрады екен дейді. Сол әдемі бойжеткен басы-бос келіншек бүкіл ауыл әйелінің соры дейді. Кешке таман күйеуі жұмыстан келгенде әйелі ызыңдап, ой сендер, сен үйге, ана үйге барып жүрсің, ана елдің үйіне барып жүрсің, шай ішіп жүрсің деп барсын бармасын пәле салады екен. Күнде сол айта береді. Жаңағы әйел сенбеу үшін жаралса, еркек мойындамау үшін жаралған дейді. Жоқ бардың, жоқ барған жоқпын, жансызсың бардың, жоқ барған жоқпын. Күнде осындай ұрыс, күнде қырылыс. Содан сол ауылда қой аузынан шөп алмайтын жаңағы жуас, жұмысына барса үйін табатын, үйіне келсе жұмысын табатын, ешқашан әйеліне өтірік айтып көрмеген сол бір еркек тұрады екен. Оның да әйел емес пе? Кешке таман жұмыстан келгенде ауыл әйелдеріне еріп, ол да күйеуінің мойын жейді екен. Ой, сен оңбаған, ана үйге барып шай ішіп жүрсің деп, ана өмір өтірік айтып көрмеу. Жоқ, барған жоқпын десе, жаның шықсын, бардың, барған жоқпын, жаның шықсын, бардың. Күнде сондай ұрыс, күнде қырғын дейді. Содан бір күні ол да еркек емес пе? Кешке таман жұмыстан келе жатып, ойланып, осылар айта берді, бір барып көрейінші деп, сол үйге барып, шай пайын ішіп, үйге келіп табалдырықты аттай бергенде әйелі күндегі әніне салып, сен оңбаған, ана үйге барып келдің, шай ішіп келдің десе, әлгі өмір өтірік айтып көрмеген, бардым, шай ішіп келдің десе, әйел айтады екен дейді. Сорлы, ол сені қайтсын деген екен. Сол сияқты әйеліне шыныңды айту керек, сонда ол сенбейді дейді. Содан жаңағы не керек, сол ауылдың әйелдері еркекке ренжулі, еркектері әйеліне ренжулі дейді. Жаңағы әйелдер айтады дейді, Құдай-ау саған тигемше, сайтанға тисемші деп айтады екен дейді. Сонда еркек айтады, сайтан сені бәрібір алмайды десе, әлгі айтады, неге десе, туысқандар бір-бірін алмайды ғой деген екен.